1978 жылдар аралығында Семей облысы, Аягөз ауданы, Бекенбай Әбжанов атындағы Қарақол орта мектебінің түлектері 2024 жылдың 7 тамызында Абай облысы, Семей қаласында Қазақстанның көк галстугін таға отырып, осындай әр кездесулерден себепсіз қалмауға Ант етеміз! Ант етеміз! Ант етеміз! Мына біреулер. Енді андағы директор школ будущий, пенсионер. Ой. Соған жетсін. Өзі бар ғой, әртүрлі құрама школа. Мына жігіттерге не дейді? Қыздар қасында жерде басталады. Мына жігіттер да, мына жігіттер. Бұл да жігіттер. Мынау екі. Ал галстук беру құтты болсын. Аяқта болдыңдар ғой, қыздар. Елдің бәрі қызыл байлап, секіре беріп, бестерін алып. Ой, молодец, әне балам. Видеоға түсіріп тұр бәрі де. А, молодец. Иә, көмектесіп жібер тез. Так, екі жас шашпасын. Қой баққанда да жер беруші бар. Пас қойды. Қазір алып қайтады. Әкеліктің түсіремін мен, басқасын түсірмеймін. Мұрат, мына сен жаздың ба? Ау. Жылдар жазып қою керек, жылдар. Енді открыткада былай ұстап, анттарыңды. Мен фотоға бір түсейін. Сіз мына кісіге қарап. Үй, той таңба. Жоқ, тойдан ба, басқа келіншектер бақсын. Я Иә. Жұмыста біргесіңдер, үйде бірге. Хотя Ал, бы осы- қараңдар, қараңдар. Құтты болсын. Ал 78-дің түлектері. Қайырлы болсын. Рахмет. Күшті. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, думанды баспана.